Бүгін күндізгі сағат 12:20-да әскери бөлімнің аумағынан тағы дүмпу сезілді. Әскери база аумағында жұмыс істеп жатқандар аман, зардап шеккендер жоқ деген ақпарат бар. Қазір тілшіміз Данияр Асқарұлынан соңғы мәліметтерді білейік. Данияр, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Армангүл, қайырлы күн. Түске тамам, әскери база аумағында тарс еткен қатты дыбыс естілді. Ресми ақпаратқа сүйенсек, әскери базаның инженерлік оқтары сақтайтын қойма маңында ешқандай адам болмаған, зардап шеккендер жоқ. Әзірге оқиғаның себептері анықталуда. Ресми құрылымдар бұдан өзге ақпарат таратпады. Бір анығы, қазір апат аймағында арнайы мамандар бел жазбай жұмыс істеп жатыр. Ал іс-түссіз жоғалған 4 құтқарушыны іздестіруге қазір жүздеген арнайы қызмет мамандары жұмылдырылған, тіпті ұшқышсыз басқару құралдарында көмегіне сүйеніп жатыр.